30-шы тамыз күні егемен еліміздің конституциясын қабылдағанына 27 жыл толды 27 жыл бұрын не болып еді еліміздің ата заңын басынан аяғына дейін оқып көрдіңіз бе тым құрығанда заң туралы қызықты деректерді біле жүрейік 1995 жылы конституция жобасын талқылауға 3 миллионнан астам қазақстан азаматы жұмылдырылды Я, yeah. Қазақстан Республикасы конституциясы қабылданғаннан кейін не бәрі ағырет өзгертулер мен толықтырулар еңгізілген екен. 1998-2007-2011 жылдары өзгерістер болған. Тәуелсіздіктің 10 жылдық, 15 жылдық, 20 жылдық мерейтойлары құрметіне арнайы пошта маркалары жарық көрді. 2005 жылы 10 жылдық құрметіне 72 тенгелік номиналды марка, 2010 жылы 15 жылдыққа, 2015, 2015 жылы 20 жылдық толуына орай пошталық маркалар шықты. Атазан мәтінінің орша нұсқасына 7168 сөз қарағанда, қазақ тіліндегі нұсқасында 8904 сөз көп. Оның ішінде республика сөзі 260 сірет, қазақстан сөзі 111, парламент сөзі 82 рет кездеседі екен конституциядағы ең көп бап қарастырылған бөлім парламент ал ең аз бапты адам және азамат екен 39 39 бап ең алғашқы конституция қазақ автономиялы республика кезінде 1926 жылы 18 ақпанда қабылданған екен конституция күнінің құрметіне 2014 жылы нұрсұлтан қаласында ең ұзын италия пирогы пісірілді ол жоспарлағандай 15 метр болып шықпағанымен 5 метрге жетіп рекорд орнатты бұл пиццадан қаладағы конституцияны білетін тұрғындар дәм татты әлемдік желде конституция баспалық нұсқасының 30-дан астам түрі бар оның ең қарапайым жұмсақ мұқабалы түрін 200-500 сатып алуға болады оның өте қымбат түрлері де бар интернет арқылы өткізілген бас саудада конституцияның ең қымбат нұсқасы 130 000 тенгеге теңгеге сатылды онда президенттің қолтаңбасы бар болған екен конституция күні құтты болсын достар видеомен бөлсуді ұмытпаңыздар егемендігіміз мәңгі болсын